Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы абсолютті салыстырмалы және полярлы координаталар жүйесі. Автокад жүйесінде сызбалар, геометриялық объектілер ғаламдық тік бұрышты абсолюттік координаталар жүйесіне байланыстырылады. Бұл жүйе әлемдік координаталар жүйесі деп аталады. Бұл жүйеде екі өлшемді және үш өлшемді кеңістіктегі сызбадағы объектілердің орналасуы анықталады. Жаңа сызбаны бастағанда, онда әлемдік координаталар жүйесі орнатылып тұрады. Әлемдік координаталар жүйесі өстерінің орналасуы X өсі көлденең орналасады және оңға бақыталады, Y өсі тік орналасады және жоғары қарай бақыталады, Z өсі X, Y жазықтығына перпендикуляр деп қабылданған. Автокад координаталары абсолютті координата 0-де 0 нүктесіне қатысты беріледі. Абсолютті полярлық координата OX өсіне қатысты кесінді ұзындығымен бұрыш шамасы беріледі. Автокадта координаталарды енгізудің әдістері. Автокад программасында 2 және 3 өлшемді сызбаларды салуда командалық жолда нүктелерді көрсету сұрақтары туындайды. Абсолютті координата әдісі 100-де 200 деп берілген, яғни координата X координатысы 100, Y координатысы 200. Бұл сызбада абсолютті координата әдісімен сызылған сызба мысалға келтірілген. Бағыт қашықтық әдісі бұл сызбаны сызған кезде орте режимін орнату қажет. Салыстырмалы координата әдісі сәйкесінше X, Y, Z өстері бойымен нүктелер көрсетілу арқылы сызылады. Мұнда салыстырмалы координата әдісімен сызылған сызбаларды ерекшелеп көрсетілген. Салыстырмалы полярлық координата әдісі айғұлақ белгісі 100 кіші 45, мұндағы 100 ара қашықтық 45 полярлық бұрыш. Яғни салыстырмалы полярлық координата әдісімен көрсетілген сызба ерекшеленіп көрсетіліп тұр. Дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.